Армысыздар, ардақты ағайын эфирде жан жылуы бағдарламасы. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз Анар Хамитова 13 жасынан бастап тағдырдың тауқыметін тартса да өмірге деген құштарлығынан ажыраған емес. Біздің шармашылығы жым Анардың отбасында болып қайтты. Сюжетті бірге көрек. Аядай ғана пәтерде айрандай ұйыған отбасы ауыр жүкті жұмыла көтеріп өмір сүріп жатыр. Бөлме отбасы мүшелеріне тар болғанымен көңілдерінде дарқан кеңдік, асқан мейірімділік бар. Олар бір-біріне демеу болып, қиын сәттер үшін бірге күресуде. Ұядай шаңырақтың жалғыз қуанышы, жұбанышы өсіп келе жатқан кішкентай сәби. Бүлдіршіннің анасы Анар 13 жасынан бері аурудың азабын тартып келеді. Мектепте оқып жүргенде мұғалімдер жылымызды атап барып медпунктке барыңдар деп сол фривик сағат деді, сосын салды иығымнан. Сол бір ай өткеннен кейін уже көзім ашылмай қалып, мышцасы істемей қалды көзімнің. Одан бір ай өткеннен кейін тілім тартылып қалып, сосын тағы уақыт өте келе бүкіл денем істемей қалып. Мен сол уақытта врачтарға қаралып жүрдім, олар анемия деп басқа диагноз берем деп, сосын Қостанай қаласына жіберді. 4 жыл бойы диагноз қоя алмаймын, сосын Астанаға квотамен жібергеннен кейін бірақ диагнозды қойып бетін бері қаратты. Өмірмен жалғыз күресу адамның жанын қажап, дерт үстіне дерт болар сөзсіз. Анарды жалғыздықтан құтқарып, қолынан берік ұстаған аяулы жар бар. Ол оны ешқашан тастамасқа, әр сәтінде бірге болуға серт еткен. Мен ауылда тұрғанда мамам әжеме жіберіп тұратын Амангелдіге. Сонда танысқанбыз, әжемін көрісіп алған. Мен білмейтін тұғым ол өзі мен сұртынан көрген ғой, мен осы ол кезде таяқпен жүретінмін. Сұртынан көріп ол қыз кім деп ана үйдегі інілерімнен сұрап, менің номерімді сұрап, солай табылып мені келіп тұр өз үйге. Мені басында не өзім нетпей сөйлеспей нетіп жүрген қаршып, врачтар айтты жыл сайын осылай осылай болады деп краскіге отырасың уже. Нетесің, соны айтсам да болмайды. Сен әйелгі балам, сенен басқа ешкімді үйленбейін деп. Мен жай сөйлесіп жүрдім басында, мен мән берген жоқпын, мынандай мен ауру болған соң ол жай ойнап жүрген шығар деп. Сосын 6 жыл бойы сөйлеспей номерімді ауыстырып қашып жүрдім. Ол все равно мен номерімді тауып алып қайта айта звондап, сен әйел адамсың, тірі жансың, әйел бақытын көру керексің. Мен саған ғана үйленем, басқа ешкімге үйленбеймін деп болса көндіріп мені алып кетті. Анарға жұбайы әйел бақытын, ана бақытын сыйлады. Алайда қайраңда қалған қайықтай қаймығып қалатын кездері аз емес. Көрген азабын ұмыттырар сәт болса, ол қызының ана деп құшағына енген сәті. Күннен күнше құқықтар бар, соған қарап қана деп настроениені көтеріп. Анарға қойылған диагноз бойынша ем алу оңайға соқпай тұр. Тек дәрісінің өзіне айына 150 мыңдай қаражат жұмсайды. Осы дәрілерді алу үшін жолдасы Нағашыбай бір өзі үш жерде жар құлағы жастыққа тимей жұмыс жасайды. Оны уақытылы ішпей қалса, Анардың жағдайы ауырлап кетеді. Бұлшықеттерім несі әлсіздігі, буындарым ұстамайды, тезірек бүйтіп әлім кетіп қалады. Қазір көп сөйлей алмаймын, тілім істемей қалады солай. Қазір мемлекеттен берілетін дәрі берілмей жатқаннан кейін күйеуім үш жұмыс істейді. Ақша жетпейді, дәріме айына 150 мыңдай кетеді. Еще үйді жалдап тұрамыз, шетін тамағымыз бар, Астанада білесіздер, бәрі қымбат. Баспананың жоқтығы, жалдамалы пәтердің тарлығы жандарына қатты батады. Жығылғанға жұдырық болып,
пәтер берушілер де ауру келіншекті көп адаммен алғысы келмейді. Күйім арқалап, қатыммен екеміздің айты күнде қолаймыз. Қиналам, өйткен күйіміз 45 килограмм, мен өзім 90-ым. Гармоннан қатты нетіп кеткен. Қатты қиналғанын көріп, мен шылайым. Енем өзі қарайды күйім жоқ кезде. Өзімдерде ол жұмдырып, таңаттен күйім болмаған кезде отырғызып алады, бәрін өз істейді. Квартира снимайды кететін адамдар ғой. Маған квартира сдавать еткісі келмейді, өйткен адам көп. Сол қиналып, сол жағына қатты. Бүтіндей бір отбасына масыл болмау үшін Анар қолдан әшекейлер жасап сатады. Оның өзі бір күндік тамағына арқау болмаса, айтарлықтай табыс болмайтыны белгілі. Жазылып кетем деген үміті зор. Бірақ қаржының тапшылығы емделуіне қол байлау болып тұр. Өзім мынандай браслеттер істеп сатам. Әйтеуір дәрімен күйеуіме не болмай, масыл болмайын деп. Қатты қиналдық, мен бүкіл ана алтындарыма шен салып жібердім. Сондай кештер болды, үйге төле алмай далада қалдық. Қатты біраз қыста. Күнде осындай қатты қиналып кетеміз ғой. Сол кезде мен үйге барайын, мен жіберші деп күйеуіме күнде айтамын. Жібермеймін, мен сенсіз өмір сүре алмаймын деп жібермейді мені. Бірге көреміз осы бәрі қиыншылықты деп. Үйге кетіп қалғым келді Қостанайға. Күйеуім былай қиналғанын қаламай мен үшін. Бір отбасы болып ақша жинауға тырысқанымен денсаулықта уақыт күтпейді. Әупірімдеп жинай бердім дегенде, Анардың дерті асқынып, жиі ауруханаға жатып қалатын болды. Күйім ақша жинап, апарам деп, бәде беретін, бірақ осы ақша жиналып келетат, мен де қайттан криз болып қалады. Бәне сағат сұққан, анау жылдары әдемін жинап келетірек, қайта-айта, ай сайын, реанимацияға түсіп қалдым, позлерадовый депрессия деп. Ауруым маше асқын кетті. Сол кезде бәрі қатты қиналып қалдық тағы. Ер мойнында қыл арқан шірімейді, бірақ қажайды. Барлық жүкті өзі көтергісі келгенімен, бірнеше адамның өмірі үшін күресуге қауқары жетпесі анық. Күйім қазір үшін қатты қинал жүрген сезім үшін, бірақ білдіртпейді маған. Өзімнің ұжы мен арқалап, күнде түсіріп, мінгізіп, неткен кезде бел ауыратушы. Демалмай қалған кезде жаман қорқам. Өкпем істеп тұрады, істеп, бірақ ауа жұталмайды. Мұжытса жаңағы, бұтшық ет істемейді, сормайды ауа. Сол кезде қатты қиналам, өліп кететін сияқты болам. Осы уколда көмектесіп жатқан кезде скорый келіп, мынандай кислородпен ауа жібереді. Айтады, солай неге сұрамайсыңдар деп көп таныстарым. Бірақ күйім ұсап бермейді, олай ұят болады. Мен өзім жұмыс істеймін, мен сен өзім қолым алдым, өзім етерді, өзім. Анар өмірге құштар. Ол асқақ арманына, жарқын болашағына қарай бет алар сәтті асыға күтеді. Ол өмірді қаймығып емес, қайраттаны түсіруге ұмтылады. Үмітімді іздеген аяққа тұратын. Мен басқа адамдар сияқты өз бетіммен бақытты өмір сүргім келеді, аяққа тұрғым келеді, қызыммен көшеде жүргім келеді. Мен көшеде сатып отырамын ғой, проститутты қатты қызығам, балаларыммен кетіп жатқан аналарға. Солай көшеде жүргім келеді, күйеуіммен қол ұстасып. Бақыт деген отбасыммен бірге бақытты өмір сүру. Жастарын
қайырымды жандарды, жүрегінде мейірімі бар жандарды осы отбасына көмектесуге шақырамыз. Келесі хабарымызда мен ойлаймын, бәріміз бірігіп осы Анар өз аяғымен студияға жүріп кіріп келсе, иә, Құдай қаласа. Мен ойлаймын, шынында да осы хабардан кейін бір жақсылықтың болатынын сезем. Сол жақсы күндерде жолығайық, Гүлзат. Ең бастысы, Анардың аяққа тұрып кетуіне мүмкіндік бар. Бәріне қаражаттың тапшылығы қол байлау болып тұр. Сондықтан құрметті көрермен, біз сіздерді жақсылық істеуге шақырамыз. Назарларыңызға Анардың атына ашылған есепшотты ұсынып отырмыз. Егер дәл қазір жазып үлгермесеңіз, экранда көрсетілген байланыс телефонына хабарласып, өз қалта телефон нөміріңізді қалдырсаңыз, біз сізге толық ақпаратты SMS арқылы жолдай аламыз. Сонымен бірге Жан жылының әлеуметтік парақшаларынан да толық мәліметті біле аласыздар. Жүректерде үміт оты сөнбей, жақындарымыздан жан жылуымызды аямайық. Аман сау болыңыздар.